Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо дармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Балқаш көлі жағалауын дамыту жобасы қаралып жатыр. Бүгін облыс әкімі Сарқан ауданы әкімдігі меже жоспарларын тыңдады. Биотехникалық, технологиялық жаңа тәсілдер. Ғалымдар Еңбекшіғазы ауданда сиверс алмасы әлеуетін пайдаланып, жаңа бақтар өркендеттік. Ем дер кезінде қабылданса шипалы. Алматы облысы көп салалы клиникасының дәрігерлері онкологиялық сырқаттанғандарды уақыт оздырмауға шақырады. Балқаш көлінің жағалауын дамыту жобасы пысықталды. Облыс басшысы Амандық Баталовқа Сарқан ауданының әкімі Талғат Қайнарбеков болашақта жағажайдағы атқарылатын істерді таныстырды. Жоба аумағы 480 гектарды қамтиды. Жағалай ұзындығы 16 шақырым болса, жалпақтығы 450-500 метр. Аудан әкімінің айтуынша, мұнда емдеу сауықтыру демалыс орындары салынбақ. Өз кезегінде Амандық Баталов Балқаш көлінің жағалауын дамытудың егжей-тегжейлі жобалау жоспарын жасауды тапсырды. Сонымен қатар инженерлік желі жол құрылысы жұмыстарын жіті жоспарлауды бұйырды. Осы жұмыстар аяқталса, арнайы инвестфорум өткізіп, қаржы құятын азаматтарды тарту керектігін айтты. Айта кету керек, қазіргі күні Балқашқа апаратын жол құрылысы жүріп жатыр. Келер жылы толығымен аяқталмақ. Сондай-ақ жиында Сарқан аудандағы тау туризмі потенциалы да айтылды. Аудан табиғатына қызығушылық танытып, 1 миллиард теңге құйғысы келетін инвесторларда бар көрінеді. Қол байлау болып тұрғаны инфрақұрылым мен жол мәселесі. Өңір басшысы жоба дайындалса, қаражат бөлетінін айтты. 2013 жылы, 13 жылы бас жоба бекітілген. 2019 жылы облыстық бюджеттен 115 миллион теңге пайыздығы бөлінген. Биылғы жылы ол жобамызды біз аяқтаймыз. Келешекте біз республика бюджетінен, облыстық бюджеттен сол Балқашаға жайын инфрақұрылымдарын қалпына келтірсек, жолдарын қалпына келтірсек, электрқуатын жөндеп етсек, мен ойлаймын, Балқаш жағажайы жақын жылдары жақсы дамып, жақсы объектілер сол жерде тұрады. Мәжілісмендер техникалық реттеу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжат Қазақстанды сапасыз тауарлардан қорғауға бағытталған. Енді мемлекеттік бақылау өнімді елге кіргізіп емес, ел аумағына кірмей тұрып жүзеге асады. Сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов еліміздегі техникалық реттеудегі мәселелерді атады. Олар нарықты қорғау жүйесінің жеткілікті дәрежеде тиімсіз болуы, отандық өндірушілердің техникалық ережелерге сай болмауы, өзара ақпарат алмасудың әлсіздігі және сертификаттаудың қағаз жүзінде жүзеге асуы. Құжат ішкі нарықты тазалауды көздейді. Сәйкестігі бағалау рәсімдерін жетілдіруді, сертификаттарды цифрландыруды, техникалық реттеуді күшейтуді талап етеді. Жасыратын жоқ, осыған дейін басқаша болды. Мысалы, кез келген өнімді біз ең алдымен елге кіргіземіз де, сонан кейін тексереміз. Қауіпті жағдай болса, сонда ғана анықтау басталады. Ол тауар уже елге кірді. Енді өнім Қазақстанға кірмей тұрып мемлекеттік бақылаудан өтеді. Солай ғой? Дұрыс айтасыз. Мәселе осында. Қауіпті жағдай анықталса, бірден ол тауарды әрең қайтарамыз. Бұл өте маңызды, өте қажетті қадам. Сондықтан бұл норманы міндетті түрде қолдауымыз керек. Талдықорғанда Нұр Отан партиясы қалалық филиалының кезектен тыс 30-шы сайлау конференциясы өтті. Оған 63 делегат қатысты. Қатарында облысты қалалық мәслихаттардың депутаттары, ардагерлер, үкіметтік емес ұйымдар өкілдері бар. Саяси шарада праймериз кезеңінде жоғары дауыс жинаған 16 үміткер көпшіліктің алдында пікір сайысқа шықты. Ұтымды ұсыныс, тұшымды пікірлер ортаға салынды. Өз сөздерінде кандидаттар еліміздің әлеуметтік саласын жаңғырту мен азаматтардың әл-ауқатын арттыруға, жастар арасындағы жұмыссыздықты жойып, жұмысшы кадрлерді даярлауға баса көңіл бөлетінін айтты. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті дамыту мен цифрландыруды жүзеге асыруға бар күштерін салатынын жеткізді. Бұдан кейін үміткерлер сұрақ-жауап кезеңінен өтті. Артынша делегаттар 6 кабинада кандидаттарға өз дауыстарын берді. Басым дауыс жинаған 8 үміткер Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне және облыстық мәслихаттың партиялық тізіміне алынбақ.
16 үміткер қатысып отыр. Сол 16 үміткерлердің ішінен біз 8 үміткерді мәжіліс пен облыстық мәслихаттың депутаттығына сайлаймыз. Облыстық конференцияға тізімді бекітеміз. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгін конференцияға толықтай 63 делегатымыз түгелдей келіп отыр барлығы. Конференция өзінің орнында өтіп жатыр. Сиверс алмасының әлеуетімен өркендеген бақ шаруашылығы еңбекші қазақ ауданында биотехникалық тәсілдермен жаңа технологияларды қабыстырып алма өсіретін тың жоба басталған. Ауыл шаруашылығында пайдалануға қолайсыз жерлерді сиверс алмасының әлеуетін пайдаланып игеру деп аталады. Жер бетінде Алматы ауылының атасы Алатау бөктеріндегі сиверс алмасы екенін әлем ғалымдары әлдеқашан мойындаған. 165 миллион жылдық тарихы бар. Ал осындай ғажайып тұқымның әлеуетін пайдаланып, мәдени сұрыптарды көптеп жетістіру, әрі қолайсыз жер телімдерін игеру жобаның басты мақсаты. Сондықтан жоба жетекшісі профессор Амангелді Апушев әуелі есік дендрологиялық саябағынан биотехникалық зертхана құрды. Мұндағы мақсат алмағашының қас жауы болған бактериялы күйіктен ада залалсызданған сан мың алма көшеттерін арнайы зертханада жетістіру. Бір айдың көлемінде жаңа өсімдіктесінен жаңа ағзалар, яғни өркендер өсіп шығады. Ол өркендерді біз нақты ол аурулардан таза екенін білу үшін арнайы тест-система ПЦР әдіс арқылы полимераздық тізбектік реакция деген анализ бар. Сол арқылы вирустарға тексереміз. Ия, дұрыс естіп тұрсыз, кәдімгі COVID-19-ға жасалатын ПЦР анализы осы зертханада алма өркендеріне жасалады. Адам түгіл алмада тегіне тартады екен. Егер мына бүршіктен алынған өсу нүктелері құнарлы ортада ояна сала дерт жұқтырған болса, онда алмағашынан өмірі ауру кетпейді. Сондықтан мамандар 3-4 айға дейін кірпік қақпай өскін жағдайын бақылайды. Ал осындай ғылымның жетістігімен сапалы алма алқабын кеңейту президент тапсырмасы еді. Ең бірінші сауыққан отандық көшеттерді дайындау деп қазір тапсырма қойылған. Ондай тапсырманы біз уже осы жобаның аясында жұмысты орындап, уже іске жүзеге асырып жатырмыз. Лабораторияда кез келген алма сортының жас бүршігіндегі өскіндіктесін алады да, ең алғаш оны мынандай қоректі ортаға салады. Мұнда тек сабағы өседі, тамырланбайды, ай бойы тұрады. Ал екінші кезекте мынандай тамыр алатын қоректік ортаға салады. Мұнда тамыр тартады, бір ай бойы тұрады. Ал үшінші кезекте тамырланып алғаннан кейін, сабағы өскеннен кейін мынадай топыраққа салып отырғызады, сөйтіп алманың көшетін ала бастайды. Зертханадан залалсызданып шыққан осы мәдени сорттардың өскіндері сиверс алмасының көшетіне телінеді. Яғни ерте көктемде туыстас ағаштарды уластырып өсіреді. Біз мәдени алманың бүршігін алып осыған оластырдық міне. Бұдан өскін өсіп шығады. Мынадай жапырақ беріп, өздігінен тіршілік ететін жағдайға келген кезде, біз мына сиверс алмасының өскін кесіп тастаймыздағы мәдени алманың діңгегін қалдырамыз. 3 жылда, 4 жылда жеміс бере бастайтын. Әйтпесе алма 5-6 жылы, әйтпесе 7 жылы жеміс береді. Сиверс алмасының өзге сорттардан артықшылығы жетерлік. Алдымен ол кез келген ортаға бейімделгіш. Екінші қасиеті тамыры тереңге кетеді, діңі шымырда мығым болады. Анау мынау нөсер дауылға былқ етпейді. Сонымен қатар... Жазда 50 градусқа дейін ыстық болатын болса, тіпті айтай 40 градусқа дейін, қыста 40 градусқа дейін суық болады. Амплитуда 80 градус. Оған кез келген өсімдік шыдай алмайды. Ал сиверс алмасы осындай жағдайға бірінші климаттың осындай өзгергіштік жағдайына шыдамды болып әбден сол 165 миллион жыл бойы бейімделген. Бұл Ташкентсаз ауылдық округіндегі Хишкоп шаруа қожалығы. Мұнда сиверс алмасынан телінген 13 түрлі мәдени сорттың 3 жылдық көшеттері бапталып жатыр. Яғни 60 мыңнан аса жас ағаш 60 гектар алқапта. Жоба ұстанған озық технологияның ұшқыны осы шаруашылықты айқын байқалады. Ойлышұңқыр қырқалы ағын су мүлде жүрмейтін адырлы жерді тамшылатып суарады. Минералды тыңайтқыштарда осы жүйе арқылы беріледі. Ал зиянкестерден қорғайтын дәрі-дәрмек трактордың емес дрондардың көмегімен шашылады. Шаруашылықтың қос бірдей қанатты көмекшісі бар. Мұндағылар бақ шаруашылығына ең алғаш дрон пайдаланған бағбан біздерміз деп марқайып қояды. Айтса айтқандай, бәрі заманауи технология. В данный момент наш владелец, да, в
Біз осы кезде бәріне көз жеткіздік. Бағымыздың 80%-дан астамы қаулап өсіп келеді. Бұйырса келесі жылы өнім аламыз. Бұл үлкен көрсеткіш. Амангелді Апушев шынымен де нағыз өзісінің маманы. Ол үйреткен жаңаша технология, яғни сиверс алмасын пайдаланып, өзге сорттарды өсіру тәжірибесі алда сөзсіз мол пайдасын тигізеді. Ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы профессор Амангелді Апушев 2017 жылы ауыл шаруашылығына пайдалануға қолайсыз жерлерді сиверс алмасының әлеуетін пайдаланып игеру атты жобасын ұлттық ғылым қорына ұсынды. Ұтымды жоба деп танылды. Сөйтіп қор тараптан қолдауға 220 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінде қартпағыбан Хишкоп шаруа қожалығымен бірлесіп осыншама ауқымды шаруаларды атқарып отыр. Мұндай технологияны үйренем деушілерге тәжірибемді тегін бөлісем дейді жымиып. Ал өткен жылы 20 мың түпке жуық залалсызданған көшеттерді өзге бақ шаруашылықтарына сатып берген. Алдағы жоспар? Бұдардан енді біз өзіміздің тосатын жоспарланған өнімді алу, арманғара ұқсату осы бір жоспар. Екінші, біздің өндіретін көшеттерімізді, осы сивер салмасының негізінде сауықтырылған көшеттерді біз Алматы облысы ма басқа аудан өлкелердің бағбандарына ұсыналамыз. Тек қана биылдың өзінде біз 30 мыңға жақын көшетті ұластырып, келесі жылыға сатуға дайындап қойдық. Айта кетерлігі еліміз тұрғындары жылына 400 мың тоннадай алма жемісін тұтынады. Алайда оның тең жартысы шетелден келеді. Ал облысымызда ауыл шаруашылығына қолайсыз 10 мың гектардан аса жер телімі бос жатыр дейді мамандар. Сондықтан бағбандарға Алатаудың брендті сиверс алмасының әлеуетін пайдаланып, бақ шаруашылығын дамытып, мол пайда табуды ұсынады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Алматы облыстық көп салалы клиникасының дәрігерлері дабыл қағады. Онкологиялық ауруға шалдыққандар уақытылы ем алуға келмейді дейді. Десе де клиникадан жыл басынан бері 1700 адам ем алып шыққан. Еркеш Нұрақын 43 жаста, Ақсу ауданының тұрғыны, облыстық көпсалалы клиникада емделіп жатырым. Аурудың алғашқы белгілері пайда болғанда, ол өзін өзі емдеуге кіріскен. Бірақ еш нәтиже болмай, денсаулығына шарылапты. Қазір ол үшінші химиотерапия курсын алып жатыр. Өзін жақсы сезініп, жағдайы да жақсарып қалған. Осыған дейін ол ауырсынуды басатын мықты дәрілер қабылдапты. Енді олардың көмегінсіз ақ жүр. Еркеш Нұрақынның ендігі арманы күнделікті өмірге қайта оралу. Қатерлі ісікті жеңуге болады. Тек уақытылы дәрігерлердің көмегіне жүгіну керек дейді. Көктемде ауырып, ауырмай қалып, донорға уағында тексерілмей кейін тамыз айында осы облыстық көпсалалы клиникаға келіп қаралдым. Бұл жерге келгенде өкпесінің 4-ші дәрежесімен келіп ол анықталды, ауру ең қиын дәрежеде. Осы кісілердің арқасында, қарауымның арқасында міне жағдайым қазір үшінші басқышта химия алып жатырмын, жақсы денсаулығымда. У нас 49 пациентов пролечились. Бір жылда 49 науқас аурудың 4 дәрежесімен емделді. Оның ішінде 80%-ында динамика байқалады. Яғни жағдайы жақсарды. Көптеген адамдар онкологиялық процестен күдіктеніп, қорқыныштан дәрігерлерге жүгінгісі келмейді. Осыған байланысты олар уақытты жоғалтады. Негізінен олар халық медицинасымен емделеді. Сол үшін де аурудың өршіп кеткенін байқамайды. Ауру әбден дендеп кеткен кезде ғана дәрігерлерге жүгінеді. Көпсалалы клиника 140 төсектік, хирургиялық, маммология, гинекологиялық, химиотерапиялық, радиологиялық, сондай-ақ күндізгі бөлімі бар. Ағымдағы жылы 1700-ден аса науқас емделіп шыққан. Медициналық мекеме дәрігерлерінің пікірінше, көп азамат диагнозды біліп, көмекке асығар емес. Ал емделуге келгенде тым кеш болып жатады. Ісік алды, аурулары анықталған кезде немесе ісік обыры анықталған кезде көп науқастарымыз өзінің диагнозын естіп, қорқып, арнайы ем алуға келмейді. Мен онда ол халқымызға айтарым, арнайы ем алудан қашпаңыздар, уақытылы, тұрақты скринингтерден өтіп отырыңыздар. Біз әрдайым халқымызға көмек беруге дайынбыз. Диспансерімізге тұрғылықты мекенжайы бойынша жолдамаларын алып, бізге арнайы емге келсе болады. Медицина күн санап дамып келеді. Онкологиялық ауруларды емдеуде жаңа аппараттармен қатар жаңа әдіс тәсілдер де қолданылып жатыр. Сонымен қатар қазіргі заманғы дәрі-дәрмектердің де кері әсері аз. Сондықтан азаматтарға айтарымыз, уақытылы тексерілу, өз денсаулығыңызға жауапкершілікпен қарау керек. Бұл саулығыңыздың кепілі мен өміріңізді өлімнен арашалап қалуға мүмкіндік береді дейді дәрігерлер. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.
Чек талап етте, өз құқығыңды қорға. Биыл жетісулық кәсіпкерлер кірістерін жасырған үшін 2,5 миллион теңге айыппұлар қалады. Бір ғана Талдықорғанда 22 сауда нүктесі тұтынушыларға талапқа сай қызмет көрсетпеген үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл туралы облыстық мемлекеттік кірістер департамент өкілдері жетісу медиа алаңында өткізген брифингте мәлімдеді. Олардың айтуынша, әр сатып алушы тауардың чегін талап етуі керек, өйткені әр дүкенде кассалық аппарат болуы міндетті. Қазір көлеңкелі экономикамен күрес мақсатында жаңа жүйе қолданылып жатыр. Вайпон деп аталады. Бұл мобильдік қосымша кірісін жасырған заңсыз әрекеттенген кәсіпкерлерді анықтауға көмектесіп жатыр. Жаңа жүйе өз тиімділігін көрсетіп жатыр. Тұтынушылар чекті талап етіп, оны ала алмаған тұрғындар дәлел үшін бейне камераға түсіріп, біздің департаментке тікелей жолдайды. Осылай жыл басынан бері кірісін жасырған кәсіпкерлерді анықтадық. Бүгінде Вайфон жүйесімен 6 миллиард теңгеден аса берешек өндірілді. Талдықорғанда Василий Осиповтың естелік тақтасы ашылды. Мемлекет және қоғам қайраткерінің бейнесі салынған тақтайша өзі тұрған үйдің қабырғасына ілінді. Шара барысында ардагердің ғибратты ғұмыры мемлекеттік қызмет саласында атқарған жұмыстары тұрғысынан естеліктер айтылды. Василий Иванович Алматы облысы Қапал ауданының тумасы, еңбек жолын 1928 жылы Арасан орта мектебінің пионер жетекшілігінен бастаған. Өз туған жеріндегі мектепте математика және физика пәндерінен сабақ берген. 1995-99 жылдары Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, 2000-2008 жылдары Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі аппараты басшысының орынбасары қызметтерін абыроймен атқарған. Ол еңбек ардагері медалімен парасат орденінің иегері. Айта кетейік, естелік тақта орнату ұлы жеңістің 75 жылдығы аясында шаһар басшысының қолдауымен жүзеге асып отыр. Бұл қала көлемінде ашылған 27-ші тақта. Мақсаты біздің облысымызға, қаламызға еңбегі сіңген адамдардың рухын жаңғыртып, аттарын қайтадан халықтың есіне салу. Волейболдан ұлттық лигадағы елдер командалар арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Бірінші тур Талдықорғанда өтіп жатыр. Оған еліміздің үздік деген 8 клубы іріктеліп алынған. Бұл тізімде Алматы облысының жетісу ұжымы да бар. Жерлестеріміз бас жүлдеден негізгі үміткер команда. Олар турнирдегі алғашқы ойынын Нұр-Сұлтан қаласының Ару Астана қыздарымен өткізді. Жылда қарашаның қара күзінде елімізде волейболшылардың жаңа маусымы шымылдығын түреді. Биылда дүбірлі жарыс дәстүрінен жаңылмады. 29 рет жалауын желбіретіп отырған Қазақстан чемпионаты 5 кезеңнен тұрады. 28 кездесу ұйымдастырылмақ. Бірінші тур жастар спорт сарайында өтіп, 8 команда апта бойы өзара мықтыны анықтайтын болады. Алтай, Қуаныш, жетісу командалар жақсы ойыншылар құрамында жақсы ойыншылар ойнайды. Ұлттық құрама командалар мүшелері легионерлер келген басқа Волейболдан жетісу әйелдер командасының құрамы 20%-ға ғана өзгерген сербиялық Сара Лоза мен Ардақ Маратова ұжымнан кетті. Олардың орнын украиналық легионер мен петропавлдық ойыншылар басқан. Жерлестеріміздің алдына биылда ел біріншілігінде бас жүлдені жеңіп алу талабы қойылып отыр. Оған жетісулық қыздардың шамасы жетеді дейді мамандар. Айта кетейік, жетісу командасы 4 халықаралық тәжірибедегі, қалғаны спорт шеберлерімен жасақталған. Қыздарымыз ел чемпионатының 8 дүркін, ел кубогының 8 дүркін чемпиондары және 3 дүркін суперкубоктың иегерлері болып саналады. Бапкеріміз Бұрхан Жанболат деген мықты бапкер, әлемдік деңгейдегі бапкер болып саналады. Ол кішкене қыздарымызға өзгерістер жасады. Енді командамыз тағы да Құдай қаласа осы кезеңдердің барлығында жақсы ұпай жинап, жақсы жеңістермен өзінің жанкүйерлерін қуантады деген сенімдеміз. Жарыстың бірінші күні жетісу командасы Ару Астана клубымен кездесті. Жерлестеріміз бәсеке басталғаннан ақ өткір шабуылдар ұйымдастырды. Әсіресе Ирина Кузнецова, Олеся Сафронова және ЮНЕСКО Батистаның шегедегі аққан добы қарсыластарын қаймықтырып тастады. Осылайша талдықорғандықтардың тегеуірінді қимылы жеңіске жеткізді. Айта кетейік, бірінші сет нәтижесі 25-3 болса, екінші кезеңде 25-6 есебі тіркелді. Үшінші қорытынды партияда жетісудың пайдасына 25-4 болып шешілді.
прошла. Ару Астана командасымен бұрын алаңда кездесіп көрген жоқпыз. Қыздардың ойын деңгейін де білмедік. Бүгінгі бәсеке біз үшін жаттығу ретінде өтті. Тәжірибенің арқасында ірі есеппен жеңіске жеттік. Ару Астана клубы жас ойыншылармен жасақталған. Бұл кездесу елордалықтар үшін тәжірибе жинап, шеберлікті шыңдау болған. Команда құрамында Алматы облысының волейболшылары да бар. Солардың бірі Салтанат Сапарғалиева. Біздің командада қыздардың бәрі жас, 14-15 жастағы бәрі. Ішінде ең үлкені мен 23 жастамын, ең жаңағы либеро 24 жастағы. Қалған қыздардың бәрі жас, әлі национальный лигада ойнап көрмеген. Біз үшін кәдімгі тәжірибе, конечно. Ойын қиын өтті. Бас жүлдеден негізгі үміткер Алматы облысының Жетісу мен Өскеменнің Алтай командалары. Жерлестеріміздің бітіспес қарсыластары алғашқы ойынында Қарағандыны жеңді. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді қайым, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта қауышайық. Сау саламатта болыңыздар.